Сәлем, достар! Сіздермен бірге Эльмира Мажитқызы. Бүгін каналымда өте ерекше шоколадпен анар дайындайтын боламын. Мендегі үлкен бір анар, сыртын жуып, тазалап, қабығын аршып, ішіндегі дәндерінің барлығын осылай бір ыдысқа салып алдым. Одан кейін бір Қазақстан шоколадын сындырып, мешокқа салып және қайнап, сарқылдап тұрған суда 7-8 минуттай ұстаймыз. Кез келген қара шоколад жарай береді. Ерігеннен кейін түбін кесіп, мешоктың осындай формаға құямыз. Құйып болып, үстіне анарды салатын боламыз. Барлығын бірдей қылып ыдыстарға салып аламыз. Сіздер де дәл осылай жасап көрсеңіздер болады, өте керемет болып шығады. Барлығын бірдей қылып салып, дайын болғаннан кейін мұздатқышта жарты сағаттай ұстаймыз. Жарты сағаттан кейін, міне, алдық. Формадан өте оңай алынып жатыр. Барлығын алып, тәрелкеге саламыз. Міне, көргендеріңіздей, өте ерекше тәтті шоколадты анар. Сіздер де дайындап көрсеңіздер болады. Ас болсын!